Бүгін облыс әкімдігінде 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күніне орай салтанатты жиын өтті. Облыс әкімінің орынбасары Ерболат Ыбырайханов мемлекеттік қызметшілерді кәсіби мерекесімен құттықтап, ізгі лебізін білдірді. Еңбегі еленген бірқатар мемлекеттік қызметшілер облыс әкімінің құрмет грамотасы және алғыс хаттарымен марапатталды. Жамбыл облыс әкімі. Мемлекеттік қызмет абыройлы міндет. Осы саланың беделін нығайтып, мәртебелі қызметтің миссиясын тиянақты атқарып, сала мамандарының болмысын насихаттауға қосқан үлестеріне облыс әкімінің орынбасары алғысын айтты. Мемлекеттік қызметші қарапайым, кішіпейіл, халықтың мұң-мұқтажын істейтін, мәселелерін шешуге барлық күш-жігерін салатын халықтың қызметші екендігін есімізден шығармауымыз керек. Құрметті әріптестер, мемлекеттің өркендеуі мемлекеттің қызметшінің білімі мен біліктілігіне нәтижелі де ұтымды еңбегіне тікелей байланысты. Мемлекеттік қызметші деген абыройлы атаққа үнемді лайықты болыңыздар. Бүгінгі мерекелеріңізбен баршаңызды құттықтаймыз. Осы облысымыздың, еліміздің дамуы үшін баршаңыз қызмет жасаған сіздер оны көріп отырсыз. Айта кету керек, Жамбыл облысында қазіргі таңда түрлі деңгейде барлығы 4300-ден астам мемлекеттік қызметші еңбек етеді. Олар әр ісіне жауапты әрі тиянақты. Дегенмен қап дейтін сәттер де бар. Бірақ содан сабақ алып, абыройлы еңбек ету негізгі міндет. Мемлекеттік қызметте жүру оңай емес. Енді оның барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Бұл абыройлы қызмет болғаннан кейін оның ауыртпашылығы да, оның жауапкершілігі де өте жоғары. Мемлекеттік қызмет ол тек қана жаңағы абыройлы әрекет емес, жаңа жауапкершілікті көздейтін қызмет болғаннан кейін барлықтарыңыз ел үшін, халық үшін аянбай қызмет етіп жатсыздар, оны да білеміз. Бүгінгі таңда мемлекеттік әкімшілік қызметшілердің мансаптық ілгерілеуіне конкурс негізінде, оның ішінде меритократия қағидаты арқылы асырылуда. Облыстық деңгейде де осыған айрықша мән берілуде. Шерхан Мұратбекұлы, Ермек Кенжімбек, Айқын Ақпарат.